Сондай адамдар болады ғой, байлығы бар, бірақ өзіне жұмсауға ақшасын қызғанады. Емделуге қызғанады, тағы басқаға қызғанады. Сөйтіп, мысалы, жақсы көлік мінуге мүмкіндігі бар, бірақ жақсы көлік мінбейді. Әлге жақсы емделу немесе демалу деген сияқты сондай нәрселерге мүмкіндігі бар, бірақ ол нәрсені істемейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір адамды көрді ғой, үстіне қараса жағдайы нашар адам сияқты. Содан сұрады: сенің дүниең жоқ па деп еді. Құдайға шүкір, дүние жетеді деді. Қандай дүние бар деп еді? Дүниенің барлық түрінен бар деді. Қой дейсің бе, ешкі дейсің бе, түйе дейсің бе, алтын дейсің бе, күміс дейсің бе, бәрі бар деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам не деді? Алла тағала берген нығметін пендесінен көргісі келеді деді. Пендесінің үстінен көргісі келеді деді. Демек, жақсы киініп жүру ол бір шариғатқа қайшы нәрсе емес, егер басқа міндеттеріңді орындап жатсаң. Енді бір сондай адамдар болады екен, өзіне ақша шығаруға қиналады. Имам Ғазали рахмауллах ол жайында айтады: бұл адамның жүрегі шалдығатын сондай бір үлкен дерт дейді. Оны емдеу қиын, әсіресе жасы ұлғайған кісі болса дейді. Бұл, былайша айтқанда, марадун музмин дейді. Марад музмин деген адам айықпайтын ауру. Оны емдеу өте қиын дейді.